Экологиялық аймақ болып саналатын Қызылорда облысында аурудың неше түрі өршіп тұр. Әсіресе паратон ұшырылатын Байқоңыр мен тұзы ауаға тарайтын арал тұрғындар үшін өте қиын. Туабітті дертпен дүниеге келіп жатқан балалардың көбі осы өңірде. Мәселен, Арал ауданы Қамбаш ауылының тұрғыны өте сирек кездесетін дертке шалдыққан. Султан Бейбарыс Рыспаевты бір қарағанда тәй-тәй басуды енді үйреніп жүрген балама деп қаласыз. Бір-екі қадамнан кейін құлап қала береді. Анасының көмегімен ғана жүріп тұрып тамақ ішеді. Тіпті тілі де шықпаған. Бар ермегі қолындағы ойыншық көліктер. Ал шындығында бұл 20 жасқа толған боз бала. Дәрігерлер оған сирек кездесетін гипотериоз диагнозын қойып отыр. Яғни қалқанша бездерінің гормоны тироксиннің жетіспеушілігінен немесе мүлде бөлінбеуінен пайда болған туабітті ауру. Султан Бейбарыста анасы талай рет Алматыдағы дәрігерлерге де апарыпты. Бірақ еш нәтиже шықпаған. Бүгінде ол 20 жастағы баласын жалғыз асырауда. Қазір енді мінекей қарап отқан ақшасын тоқтатып тастағаны 2 жыл болды. Балам қазір 20-ға келді. Өткен сенің балам 18-ге келді деп жаңа 12 мың теңгесін алып тастады. Сарапайдың тағы бір қызы бар. Оның 12 мүшесі сау. Мектепке барады. Ағасына кітап оқып беріп, анасына қолғабыс қылады. Түнде ағам ауырады, ұйықталмайды. Мама сосын көмектеседі, мен де көмектесем. Мама қиналады қатты. Султан Бейбарыстың еркін тыныстауы күннен күнге қиындап барады. Аурудан дірілдеген кезде қоярға жер таппаймыз дейді анасы. Дәрілердің көмегімен ғана аман қалып отыр. Бірақ олардың өзін сатып алуға бұл отбасының мүмкіндігі жоқ. Жергілікті медицина мамандар болса, ауру экологиялық апаттың тікелей әсерінен дегенді айтып отыр. Бұл жерде білесіз бе, мынау қоршаған орта адамның денсаулығына тікелей әсер етеді. Оны әсер етпейді деп ешкім жоққа шығара алмайды. Султан Бейбарыстың ауруына осы біздің экологиялық жағдайымызда әсер етуі мүмкін. Дәрігерлер өңірде қатерлі ісіктен өлім көрсеткіші артқандығын айтады. Сондай қан айналым жүйесі ауруына және туберкулез дертіне шалдыққандардың саны кеммей отыр екен. Дәрігер мамандардың әсіресе ауылдық жерлерде жетіспеушілігі өз алдына бөлек әңгіме дейді. Гүлназ Бейсен, Бақытжан Бегімбай, Информбюро, 31 арна, Қызылорда.